Бұл қызық оқиғаның әлі күнге дейін маған пайдасы тиіп келе жатыр деп ойлаймын. 10-15 жыл өтсе де, әлі есімнен кетпейді. Қыс мезгілі. Мен қалада бірінші курс оқып жүрген кезім болатын. Ауылдан әке-шешем ақша салып жіберетін болып, соны вокзалға келіп күтіп тұрмын. Келетін таксиім кешіккен соң тоңып қалдым. Күн суық, содан кішкене жылынып алайын деп, вокзалдың ішіндегі кішкентай шайханалардан шай ішіп тұр едім. Бір кезде жасы 80-85-терге таяп қалған бір әже, сыртынан түріне қарасан, көше қаңғып жүрген бомждарға ұқсайды. Жүріп тұруға халі жоқ, тоңып қалған. Сол әже вокзалдың бір бұрышында отырып алып, шай ішіп тұрған екі жас жігітке жалынып, шай әкеліп беруін сұрап отырды. Оған әлгі екі жігіт мазақ қылып, келемештеп, күлкі етіп, жайбарақат шайларын ішіп тұра берді. Содан бұған шыдай алмаған мен әжейге деп арнап бір бокал ыстық шай, екі пирожки алып бардым. Әже қасына барып, қолымдағы шай мен пирожкилерді ұсынғанымда, қуанғаннан әжейдің жылағаны әлі күнге дейін есімде. Мен ол кісіні жұбатудамын. Сол кісі орнынан тұрып, маған қолыңды жай деп ақ батасын берді. Бата дегенде қандай бата десейші, батасын ұзақ айтты. Өте күшті тілектер бар. Әлі құлағымда тұр ғой. Бұл өмірімдегі ұмытылмайтын сәттердің бірі. Ал сіздер бұған не дейсіздер?